Атырау қаласындағы Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп құрылысына қатысты дау толастап байтыр. Өткенде қалалық әкімдіктің дерегі бойынша бұрынғы мектепке тиесілі жер толық қайтарылғаны және ескі ғимараттың орнына бір ауысымда 300 бала оқитын жаңа мектеп салынатынын айтқан едік. Құрылыс биыл басталуға тиіс, бірақ ата-аналардан құралған белсенді топ қала басшылығының бұл уәжімен келіспей отыр. Өйткені мектеп аумағындағы 11 сотықтай жер қайтарылмай қалған. Землю не вернули. Ни один метр. Біз жер телімі қайтарылды дегенмен келіспейміз. Өйткені бұрынғы сызбаға 1 метр жер телімі қосылған жоқ. Мына облыстық жер комитетінің актісі. Онда 11,4 сотық жер жетпейтіні көрініп тұр. Ал мынау былтыр 11-ші шілдедегі сол кездегі қала әкімінің шешімі. Онда жер телімін бір айдың ішінде кері қайтару жөнінде жазылған. Осылайша әкімнің шешімі де былтырғы жылғы дөңгелек үстелде прокурордың ұйғарымы да орындалмай отыр.